Тавшан и балкурт. Кезінтіден қайта ятқан тавшан чық, кімніндір «Ярдым әтін!» деп бағырғанын ешіте. Тавшан чық тоқтап, чевре четке бақа, өрімче қавына сарылып қалған балқұртны көре. Балқұртны ажыған тавшан чық, оны шу арада өрімче қавындан құртара. Елікні аңлаған балқұрт, «Сені омур білі ұнытмам!» дей тавшан чыққа. Шу вақиядан соң, олар достлашалар. Лернің бірінде тавшанчық балқұрт мен екісі арасында олған вақияны тавшанларға айтып бере. Олар ісе бұл вақияға Эмиетсіз бақара күлелерді. Тапқансын кемнен дост олмақны. Оның саңа насыл ярдымы тие біле. Егер бөрюнен досташқан олсан, дейлер. Ләкін тапшанчық, оларының айтқанларына эмиет бермеден, достлығыны девам еттіре бере. Күнлерінің бірінде тавшанчық бөрінің панжасына түше. Қорқысындан қалтырай, бөрінің панжасындан құртылып оламай жағыны да аңлай. Шу арада қайдандыр балқұрт етіп келе, ве бөрінің бұрыны түбінде айланмаға башлай. Бөрі оны қуажақ олып, өз бұрынына панжа ұра. Ем ойле қатты ұра ке, Ертіжінің сез-седасы тап орманның четлеріне де барып кеде. Бойлелікле тавшанчық шу жанаварның панжасындан құртыла. Бұл вақияны ешіткен тавшанлар, балқұртының өзі кечік олса да бөріні еңген, деп шашалар. Балқұрт керчектен де кечіктір, амма оның достылығы бұйық екен. Дей бұл вақияны көзетіп отырған қарғады.